Еліміз бойынша 1-ші қазаннан бастап тұмау және өткір респираторлық вирустың инфекцияларына қарсы егу жұмыстары басталды. Бүгінде облыстағы медициналық мекемелер жаппай іске кірісіп кеткен. 7 мың адам тұмауға қарсы екпе алып үлгерген. Бұл жұмыстарға облыс бюджетінен қаржы қарастырылды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының болжамына сәйкес, биылғы эпидемиялық маусымда вирустың 3 штаммы А, H3N2, H1N1 және B вирусы өзекті болады. Жыл сайын елімізде халықтың 20% тұмаумен ауырады екен. Ал бұл ауру түрі асқынса, адамның миына жүрегіне тигізер қатты әсері бар. Сондықтан иммундық жүйені күшейткісі келген адам өзі тіркелген емханаға кез келген уақытта баруына болады. Медицина мамандары тұмаудың алдын алудың бірден бір емі екпе деп отыр. Негізгі симптомдары қалтырау, дене қызуы, жалпы әлсіздік, бұлшық еттің ауырсынуы, бас ауру, көздің және беттің қызару, құрғақ жөтел, мұрын бітелу. Тұмау антибиотиктарға емдеуге келмейді. Тұмаудың әрі формалары вирусқа қарсы дәрілермен емдеуге болады. Эпидкезең басталғаннан бері облыстық инфекциялық ауруханаға 200 науқас түскен. Оның 178-сі балалар, 19-ы жүкті әйелдер. Көп жағдайда аурушаңдық бүгінгі таңда мектеп жасындағы оқушыларда тіркеліп отыр.